Бисмиллахир-рахманир-рахим. Біз қазір мұсылманша күнтізбесінің алғашқы айы болып саналатын Мұхаррам айында тұрмыз. Бұл Мұхаррам айы Құранда айтылған қасиетті 4 айдың бірі. Осы Мұхаррам айында ораза ұстауға қатысты бізге көптеген сұрақтар келіп жатыр. Жалпы бұл Мұхаррам айы қасиетті айлардан болғандықтан, бұл айда көптеген сауапты амалдарды істеудің сауабы өте мол болып саналады. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның хадистері бар. Сондай бір хадисінде пайғамбарымыз айтады: Рамазан айынан кейінгі ең абзал ораза бұл Мұхаррам айында ұсталған ораза деген. Мұхаррам айының ішіндегі Мұхаррам айының 10-ші күні бұл басқа күндеріне қарағанда абзалырақ болып саналады. Осы күні ораза ұстаудың сауабына келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің бір хадисінде айтады: Ашура күні ораза ұстау ол өткен жылғы күнәларға кафарат болуына, яғни кешірім болуына мен үміт етемін деген. Яғни өткен жылғы күнәлардың бәріне кешірім болады екен осы күні ораза ұстауымыз. Осы біздің календар бойынша бұл шілденің 5-іне келіп тұр. Бұл осы шілденің 5 күні, яғни Ашура күні ораза ұстау бұл сүннет амалы болып саналады. Бірақ оған алдыңғы бір күнді қосып ұстау немесе одан кейінгі бір күнді қосып ұстау бұл абзалырақ, мұстахаб амалы болып саналады екен. Алла тағала баршамыз осы Мұхаррам айының оразасын ұстап шығып, сондағы сауаптарға жетуіміз Алла тағала баршамызға нәсіп етсін.